Менде 1 миллиард. Сәлем бәріне, бұл мен Али. Және мен Біз Жантас. Және Нұртас. Иә, Нұртас, видео түсіріп жатырсың ба? Түсірсей. До неге мен жалғыз түсіремін? Ей, Жантас! Жантас! Не істеп жатырсың? Нұртас жүгіріп жатыр. Нұртас жүгірді жатыр. Реклама. Енді магазинді істейік, давай. Я магазин. Нұртас, сен на всякий случай видео түсіре салшы. Давайте, дайынсыңдар ма? Иә. Үш, екі, бір, басталды. Ойбай, бізде таймер жоқ қой, қазір мен таймерді келем. Ой, 5 секунд қалды, бес, үш, екі, ай, и все, уақыт бітті. А, давайте бірінші Нұртасқа. Мен істеп болдым, бірақ жоғарғы несін істеп болмадым. Ага, Нұртас не істеді? Почти істеп. Че за мага? Ой, не, мынау, ну даже нормально, но как-то біртүрлі. Жантасты, а, какой-то коробка. Енді менікі. Менікі. Бір болып болса. Иә. Ал енді бір минут, қазір бір таймерді әкелейінші қазір. Все, дайынсыздар ма? Иә. Үш, екі, бір, басталды уже. Кімде қандай базар шығады екен? Ну, біз аны көреміз. Так, осылай. Мен қызыл ту дегенді жасаймын. Қызыл ту. Бізде бар ғой, Иә. Біздің немізде. Так, сосын ол жерде бір заттар болсын, например, су. Су болады, алма сатады ол жерде. Өй. Неше? Әлі 25 секунд. Сосын ол жерде торт сатсын. Ой, 15 секунд қалды. Так, так, так. Ой, 7 секунд. Эй, чё за... Ой, менде мына қуап кетті. Э! Ой, бітті. Бітті. Все, давайте Жантасқа. Ой, жоқ, Нұртасқа ғой, Нұртасқа. Нұртас не жасады? Жасаймыз. Чё за... Не мынау? Мә, Нұртас, сен вообще... Не мынау? Э, Жантас, бүлдірмесе оның постройкасын. Жантас! Жантас! Айтып берсе, мен сені бітіремін. О, мынау уже норм сияқты, бірақ қазір. Ал, пустой екен. Өзгермедім ғой. А, а енді менікі. Мен кішкене білгенмін. Торт сатады ол жерде. Енді 5 минут, ой, 10 минут уже, 10 минут. Дайынсыңдар ма? Аха. Давайте, Нұртас әлі бармапты ғой. Давай. Мен уже одан да круче бір готовый қоюға болмай ма? Жарайды. Дайынсың ба? Үш, екі, бір. Басталды, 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 да, басталды. Уже полу осындай болады менде. Аха, жарайды. Так. Мен симсим магазин жасаймын. А Аха. мен настоящий базар істеймін. 1516 ғасырдағы арабский. Осындай пол. Сосын осындай. Мен жасап жатқан магазин ол екі қабат болады. Екі қабат. Бірақ үлгерсең болады. А ертең Анау жолы аяғымен болады. кеше или анау жолы іздедім, екі қабат үй жасауды. Иә. Екі қабат автобус. Бірақ басқа несі де бар, кетсе болды, иә? Иә. Странно болды. Аха. Сендерде қалай шығып жатыр? Менде нормально пока. Менде мен сыртын жасап болдым вроде бы. Енді ішін жасау керек. Магазин, сосын базар бола ма, қазір көреміз. Әлі 8 минут бар, 8,5 минут. Ну, ол көп. Терезе болсын. О. Так, сосын осылай. Так, ой, мен вообще уақыт алып кеттім. Так, парта, парта, парта қайда? А, міне. Парта. Сосын осы. Апельсин. Мында сататын бірдеңелер болады. Ақша қосайын да. Қайда ол? Міне. Ол богатый болады сондай. Сосын. Еще менің магазинімде еще ойыншық сатып алуға да болады. Ойыншық. Ой, мынау Чики мені далаға шығарды ғой. Әлі 7-8 минут бар. Ну, 7,5 минут. Ну, көп ол. А ертең аяуымен. Мында еще капуста Может. сатады. Капуста. А. Кезде мен тағамдарды істеу керек. Алма. Попкорн. Солар не сондайны сата ма? Иә. Біле ма? Андас. А еще дополнительный заттарды, базар емес тек қана, еще басқа нелерді де қосам мен. Ол базарда еще не болады? Охо, осындай айран бірдеңелер сатады ғой. Қазір мен оның жерін істеймін. Ей! Менде что-то не то, менде жарнама. Ну, а менде 6,5. Так. Так, осылай. Осылай. Так, осылай. Ту-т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 у. Так, осылай. А еще мен үлкен декорация істеймін. Өте үлкен. Мгм. Мә, менде вообще мен әлі үстін жасамадым шатырын. Мен өте үлкен декорация жасаймын, сосын оның артын, осы базардың артынан. Ол жай ғана декорация болмайды. Так, осылай. Е, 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 е. О, осылай енді круче болды. Так, әлі А мында 6 болса минут бар. телевизор сатады. Телевизор. Иә. Мгм. О, все, енді мында айранды қою керек. Торт Сосын қоямыз. мынандай телевизор. 5 минут қалды. Иә. 5,5 минут қой. Так, сосын тағы қандай суық тағамдар? А, балмұздақ. Тұра берсін бәрібір. Сосын мынау коктейль. О, мынау да тұрсын. Декорация қосам мен. Өте үлкен. Ага. Осындай декорация. То. А, все, енді терезе қою керек. Ой, қайдағы? А сосын келесіде не жасайық? Ой! Кім мынау? Ой, Жандас! Сен вообще... Декорация істеп жатырмын ғой. Ой, Жандас, сен вообще итерді ғой терезе жасай десе, қайдағы декорацияны мен үй дүкеніме қарай. Сен даже мені далаға шығарып жібердің. Мынау декорация болады. Ой, бұл қандай үлкен декорация. Әлі 4,5 минут бар. Че там, үлгеріп жатсыңдар ма? Че там, че там? Я, а еще мынандай халат бол, мынандай не болады. С первого раза ол как будто военный не сияқты. Сейчас мен порталдарды қояйын. Ой, Портал? Али! Не, Ай, ничего, ничего, ничего. мен қарамадым, мен просто өз Еще менің постройкамда. магазинімде не болады? Кафе. Кафе. Иә. А мен осылай жабайын. Бұл суық тағамдарды алатын не? О, все, енді әдемі болды. Все, мынау дүкен әлі что-то дайын емес, өйткені мынау аз заттар. Еще әлі 4 минут қалды. Все, да, осында не қоямын уже. Мынаны қоям. Е. А ол жай ғана не Ананас. болмайды. Ол жақта еще, ол жақта, ол жақта Ой, ой, заттар. ағаштарды Құрылысқа қажет заттарды сатады. Ойбай. Ага. О, все, енді жасадық. Ёкарный бабай. Ой, мынау тым Ёкарный кішкентай бабай, сияқты мына надо дүкен. Давай мен оны что-то круче, покруче істеймін да, ағаштар қояйын. Ёкарный бабай. Сосын не жасасам болады? Ёкарный бабай. Конечно, сататын не бар ма? Мгм. Так, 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 так. А, во, мында былай жазуға болады, базар деп. Ёкарный бабай. Блин, а базардың ағылшынша қайда вообще? А, Мэл, Мэл. А, ну ладно, мен өзім базар дей саламын. Базар. Мэл дейші, ағылшынша мэл ғой. А, маған бір ой келді, қалай мен істейтінімді. Так, қайда менде? Опа. Все, жандасым, мен білемін қалай енді істейтінімді. Мен болсам Менен қарап алдың ба? Жоқ, а? Бер. О, маркет екен ғой. Қалды. 2 минут. О, маркет екен ғой. Ну все, енді Бірақ мал деп атайды ғой еще. Бәрібір маркет деп аудара саламын. Сосын А еще темір, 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 темір. Так, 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 тез, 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 тез. Уақыт вообще аз қалды. Е. Қандай темір болсын? Осындай темір ма? Мына кімде қандай шығып жатыр вообще, қыздар? Сим сим. Сондай дүкен бар. Иә. Сенде екен бе? Ой. Так, 1,5 минут қалды. Ой, а чё мынау? Мә, мен вообще 10 минутта ондай көп үлкен постройка Ойбай, что-то ойбай. Вообще что-то қиын сияқты. А, жоқ, бұлай болмайды екен ғой. 1 минут қалды. Вапу, вапу, я насрал в пакетик. Так, а, осылай. Вапу, вапу, А, жоқ. я насрал А, міне в осы. пакетик. О, осылай круче. О, сен айтқандай теледидар сатылсын, сосын не сатылсын? Давай, доп сатылады ол жерде. Эх, 1 минут қалды. Ой, мынау доп. Эй, доп. Мынандай темірді сатады. Аха. О, лампаларды сатсын. Вроде солай. Так, жарты, Сосын жарты минут, жарты минут. Жарты минут, Иә, 30 секунд па, то есть. Иә, 30 секунд. Давай, чикенді қоя бермей, давай. Давай қоян сатсын мына жерде. Ой, ой. Иә, вот, уже аз секунд қалды. Че там, болып жатсыңдар ма? Иә. А, не, не, так, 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 так. А, ой, 10 секунд. Болды. Сен болдың. А мен вообще че за, не мынау вообще? Все болды. Все, болды, уақыт бітті. О, все, Нартасқа кеттік па? А мен ұшақпен барам, Жантас жаяумен. Өйткені ол жақын. Так. О, Нортас, ты чё? О, пицца, бургер, шаурма, чикен гой. Нортас, мыналардың бәрін қашан жасап үлгердің? Қалайсың? Жаңа ғана. Е, Нортас, сен вообще қалай 10 минутта? Еще ойын сақтап ал осы жерде. 10 минутта қалай жасап үлгердің? Нұртас, еще персонаждар. Нұртас, сен вообще 10 минутта бәрін жасадың. Қазір сындырмаңдар, мен оны суретке түсіріп, сохранить ету керек. Ұмытпаңдар. Қазір сохранить ете салайын. Бауырсақ. Все, Жантасқа барамыз. О, Жантаста не шығыпты вообще? Мына бүкіл базар емес, мына порталға Ой. кіріңдер. Мынау құрылысқа қажет нелер. Что? Жантас? Ой. Иә. А, базарға кіруге бола ма? Нұртас, бара бер. А, қара, мыналар. Мынау жай ғана декорациялар емес. А, мынаны қайдан Мыналар алдың ба? әлгі екі кімдер адамдар, ол екі адамдар әлгі заңдарды бұзды осы базардағы. Мен вообще Олар мынаны ұмыт. штраф қоймады, сол үшін оларды өлтіріп қойды осылай. А, Енді сенікіне қарай. все, менікіне вообще білмеймін. Қалай? Жақсы. Міне, мен маркет деп жазып қойдым. Біз қоян мыналарды сатады. Подарок бар. Ну, короче, кімнің постройкасы ұнады сендерге? Жан, ау, кімдікі голосовать етесіңдер. Ну, Нұртас вообще 10 минут қалай бәрін жасап үлгереді. Қазір суретке түсірейін да. Ей, атпаңдар ештеңені. Все. Ей, лайк басыңдар, подписаться. Қызыл батырмыз. Сау болыңдар. Пока пока, Нұртас. Все. Енді менің серверіме барыңдар. Все, барлық.